Бұлбұл, жарғанат және қара құрт. Бұрынғы өткен заманда гүл бәйшешегі жайқалған жалпақ бір аңғарда таңдайынан күй төгілген әнші бұлбұл болыпты. Өз тұқымының ішінде одан асқан әнші болмапты. Жалпақ аңғардағы орманды аралап, ағаштан ағашқа қонып күні-түні тыным таппай сайрайды да жүреді екен. Мүлгіген тауды қалғыған орманды шық оранып, балбыраған гүлді әсем әнімен тербетіпті. Таң арайын, күн шұғыласын сұлу әнімен қарсы алады екен. О құдіретті күн, төк шапағыңды жалпақ аңғарға, жайқалып жандансын дала, жайнасын жалпақ өңір. Сен бар жерде өмір бар, сен бар жерде тірлік бар. Бақытта шаттықта сенің мөлдір шұғылаңда. Түнекті түріп, қараңғылықты серпілтіп, бүкіл әлемге жарық сәулені себелейтін құдіретті күн өзіңсің деп, таң алдында саңқылдай жыр төгеді екен бұлбұл. Таң атып келе жатқанда шалқыған әуен жасыл аңғардың үстіне қалықтайды. Сол маңдағы құстар мен аңдар, сықырлау қанатты көбелек, қыпша бел инелік, гүл шырынын іздеген бал арасы, ызылдақ шіркей бұлбұл әнімен бірге оянып, күнделікті әрекетіне құлшына кіріседі екен. Сөйтсе де осы аңғардағы бір жартастың қуысын, қараңғы үңгірді мекендейтін бір жарғанат әлемді тербеткен бұлбұл әнін өлердей жек көріпті. Таң саз бергенде бұлбұл әні естілсе болды, өзінің қапас үңгіріне кіріп алып, «Уа, үнің өшкір, үнің өшсін, көмейіңе тас тығылсын» деп өршелене қарғайды екен. Ал бұлбұл таңның нұрын, күннің шапағын жырға қосып, шаттық әнін шырқай беріпті. Жарықтан қорқатын жарғанаттың қолынан не келеді? Қараңғы үңгірдің түбінде жатып, қараңғылықтың құшағы жақсы ғой, сонда түсінбейді. Қызық өмір менің үңгірімде деп күңкілдеп күйініп отыра беріпті. Бұлбұл әні тынбайды. Жарқыра күн нұры, жадыра кең дүние. Бұлбұл әнінен осылай сыр ұғыпты. Қараңғылық құрысын, бұлт баспасын көк жүзін дейді екен бұлбұл. Саңқылдаған бұлбұл әніне жалпақ аңғардағы барлық әнші құс үн қосады екен. Күндердің күнінде жарғанаттың үңгіріне қара құрт кіреді, екеуі сырласады. Жарғанат мұңын шағып, қара құртқа жалынады. «Айналайын, қара құрт» депті жарғанат қиылып. «Екеуміз дос едік қой. Мен қараңғыны ұнатамын. Сен біреудің қан сорғанды жақсы көресің. Дүниеде сенің уыңнан шошымайтын жан иесі жоқ. Сен шақсаң, таудай түйені де құлатасың». Жарғанаттың мақтауына елтеген қара құрт, «Маған не қыл дейсің?» деп сұрайды. Сонда үнін естіп жүрген шығарсың өзіңді. Осы аңғарда бір заржақ бұлбұл бар, ұйқы бермейді. Даусы мезет әбден, естісем тұла бойым тітіркенеді. Құртшы соны, жойшы көзін. Мүлгіген қараңғыда тыныш өмір сүрейікші деп безілдепті жарғанат. Бұлбұлдың әсем әні топас, залым қара құрттың құлағына кіріп те шықпайды екен. Жалынып жалбарынып тұрған соң жарғанаттың тілегін жерге тастамапты. «Шағайын, көзін жояйын» деп уәде беріпті. Содан кейін ағаш бұтағында сайрап отырған бұлбұлға келіпті. Мұны көріп бұлбұл ойланып қалыпты. Қара құртқа бұрылып былай деп: «Уа, қара құрт, тыңда мені. Мен өмір бойы жер бетіндегінің бәріне жақсылық жасап келемін. Ойлағаным ізгілік, жырлағаным жақсылық нышаны. Ажалым сенен бе, кім білсін. Олай болса, өлер алдында саған да бір жақсылық жасайын. Тақыр жерде тырбаңдап жүріп, бұл өмірден не көрдім дейсің? Ұста менің құйрығымнан. Мен сені аспанға алып шығып, мынау жалпақ аңғардың тамашасын көрсетейін. Өміріңді есіңнен кетпейді». Бұған қара құрт келіседі, бұлбұлдың құйрығына жабысып отырып алады. Бұлбұл қанатын жайып жіберіп биікке самғайды. Жалпақ аңғардың үстінде шарлап жүріп, таң нұрымен күн шапағын әнге қосып сайрай береді. Құмыр бұлбұлдың әсем әні қара құрттың да тас жүрегін жібітеді. Балдай тәтті
тәтті әсем әнге балқып отырған қарақұрт байқаусызда бұлбұлдың арқасынан аунап кетеді. Бұлдырай құлап тасқа соғылады да мылжа-мылжасы шығады. Сөйтіп, арамзалардың ойы іске аспапты. Жарғанат өз үңгірінде күңкілдеп жата беріпті. Ал құмыр бұлбұл осы күнге дейін таң нұрын, күн шапағын жырға қосып, тынбай сайрап келеді екен.